Иә, үстім бәрі су су болып кетті ғой. Опа, біреу звондап отыр ма че-то? Алло, Ануар. Ау, ау, Ерлан, не болды? Қазір сен қайдасың? Мен ба? Өзіміздің ауылдамын. Қаш, шынымен қалаға қарай қаш. Қуасың ба? Жоқ, шынымен, негізі қазір не, қатты жаңбыр болады. Е, шли жаңбыр. Жаңалықтарда жауып отыр. Шли жаңбыр үшін далаға, қалаға кетіп қалмайтын шығармын. Осы Е, кету керек. Мынаны кім қиратып кеткен? Е, Найзағай че, жөндей жауып. аламыз. Мыналарына, е, мынаның бәрін неғып қиратып кеткен? Е, главное, ютуб қауыса аман. Е, мына есік ашық қапты ғой, біреулер үйге кіріп кетсе, қайтемін? Е, короче, Ернұр, давай, короче. Е, мақұл. Е, кстати, не жақты көре салшы, Ануар. Не жақты? Ана жерде біз қаланың, ой, ауылдың сыртқы жағына фундамент бар еді ғой, ана әкімнің үйінің артқы жағында соғып еді ғой, есіңде ма? Иә. Сол жерді көре салшы, сол жерлерге қарай уже су жинала беруі мүмкін. Қумаш пранктарын қоятындар. Тіпті мен ана бомжға барып, тамақтарды апарып берейін. Сол не, үйдің ремонтына көмектесті ғой, сол көмек, соған тамақ берейін. Мақұл, давай. Давай, короче, салам алейкум, брат. Ануар, сен де әлі естіген жоқсың ба? Әлі қашпайсың ба? Мына өзім жеп алайын. На саған, короче, Е, тамақты рахмет. жеп ал ал. Е, Дұрыс. Қашсай. Қашсайды, жаңбыр үшін қашып кет. Не, бәрін пранк істеп отырсыңдар, маған онша емес. Приколдарым, пранктарым өтпейді. Ей, не қашып жүрсіңдер сендер? Е, топқа су болады, қалаға қарай қаштық. Жынды мыналар. Шли цунами болып кетпейтін шығар. Түй. Че там, голем, не болды, неғып тапырақтап отырсың? Е, короче, мен бастықтарым шақырып жатыр, қаладағы бастықтар келіп қайтыңдар деп. Че, мынау жаңбыр ұзағынан болатын сияқты ше. Әкімге келіп қайтайық. Салам алейкум, әкім. Уағалейкум ассалам. Салам алейкум деп, кешіріңіз. Не, ол қашатын болды ма или қаласың ба? Ә, жарайсың негізі. Бәріңіз Дұрыс. қосылып пранк жасап жатқандарыңыз өтпей жатыр ше, сөздерінше не. Молодец, ауылға қалып, ауылдың жағдайын жасайсың. Жынды болып қалған ба ананың бәрі? Опа, ана жақта барды. Е, анау ат неғып тұр да, то ана жаққа тұрып қалыпты ғой қорыққаннан. Так, е, мынаның бәрі че тапырақтап жүгіріп жүр, мынаның бәрі че, білмеймін, че не істейтінімді. Үйге барып жатайыншы, просто жаңбыр ғой, не болды сонша? Бәрі пранк істеп, болмайтын пранктарына сеніп қалмайтын шығармын енді. Кеттім. Мынаның бәрі че, не, бәріне найзағай ұрған ба? Ұйықтап отқан кезде ұрып болды бір. Үстім бәрі су су болып кетті, үстімді ауыстырып келейін бе, айтпақшы? Так, сағат түс болды, тапа тал түсте не жаңбыр бұл вообще, түсінбедім мен. Мына жаңбыр че, кішкене тағы да ұйықтай тұрамын ғой деймін бір екі сағатша. Жаңбыр жауады, қояды, просто прикол ғой, не прикол. Тасташы, короче, не айтып жүрмін, немене. Так, қай жаққа барсам болады? Қай, кімнің бөлмесінде ұйықтайын? Өзімдікіне ұйықтай. Че, компьютер қосып, бір компьютер шұқылап, ютубқа кіріп қояйық. Так, опа, так, жаңалықтар дейді. Номер 13-ауылға цунами түседі дейді ма? Жынды ма мынау? Қойған екен ғой мыналар. Немене, до бүкіл пранк жасап отыр ма? Ауылдың ортасы, мына жақтан бәрі су басып кетіпті ғой. Е-мое, быт болып отыр ғой мынаның бәрі. Ема, не істеймін енді? Мына жақ хорошо, мына емес бар, әйтпесе мына кожам бар. Че то мына жаңбыр ұзағынан болатын сияқты, барып ұйықтайын. Тасташы, просто жаңбыр ғой, не, бәрі пранк шығып. Че, сағат қанша болды? 1 еді ғой. Е, охранниктер, не, че там, не болды? Все нормально. Так, айтып отқандары шын емес пе? Әлі жаңбыр жауып отыр, найзағай ұрып отыр. Е, уже сағат 3 болыпты ғой. 2 сағат ұйықтадым, 2 сағат, әлі жаңбыр жауып отыр. Түсінбедім че. Ернұр бағана айтқан. Ох, е, қалың ғой. Е, е-мое, е, шықпай ақ қоямын ғой. Ох, үйге киім киіп шыққан. Үйде киім бар ма еді? Бүкіл киім химчисткада, иә, бірақ қалада. Ей, мына жақтың бәрі неғып су болып отыр? Ема, су жайлап басып отыр. Жоқ, мыналар атқан. Е, жоқ, просто жаңбырдың несі шығар. Мынаның ішіне су кіріп кетіпті ғой бункердің. Так, бізге айтқандары вдруг шынымен де болып қалсашы. Қазір өзіме креатив қосайыншы, әйтпесе хаусқа барып, ақырындап креатив қоса алмасам, но қазір шынымен де не болып кетсе қайтемін мен соны. Е, жителдер, не болып қалды сендерге? Е, біз әдейілеп тығылып жатырмыз осы жерге. Қазір големдер келіп жауып кетеді үстімізді. Ой, ё-моё, че мына серьезно болып жатқан сияқты, достар. Но пранк емес ешқандай да, өйткені мынау уже жаңбыр мен тұрмас бұрын жауып жатты, и мен қайтадан ұйықтадым 2 сағат. Че-то барып креатив қосамын ғой деймін мен ше. Креатив қосайын барып, өзім бөлмеме барып. Так, әйтпесе че жасайын. Креатив, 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 креатив бар, креатив. Че бункер соғу керек, достар, серьезно айттым прям. Так, креатив қосайық. Опа, все, опа, креативті қостық. Мына заттың бәрін қалтамызға лақтырып тастайық. Короче, тез тез бізге соғу керек, достар. Немен соғатынын білмеймін. Короче, железный блокпен ұра берейік пока что, әйтпесе бір зат мынаның бәрі че то топырақта жүр, достар. Серьезно, цунами болатын сияқты ғой. Компьютерде де отыр, бірақ шли компьютермен пранк жасамайды ғой адам деген. Так, бункерға шықсам болады. Че, әкем, әкімнің үй жағына барайық. Ё-моё, ей, мына жаққа не болған? Мына әкімнің, короче, қорасы қояйын деп отқан жері да, сол жерді қараңдар, достар, не болып отыр? Короче, ема, мынаның ішінің бәрі су, су быт болып отыр ғой. Ема, че то мынау қазір мынадан қазір су ағып кетсе қаттырақ болып, вообще быт болады қазір. Е, серьезно, маған тез тез бункер соғу керек. О, біреу звондап отыр. Е, мое, не звондап Алло, отыр? Нұр. Әкім балконда тұра тұрайын. Опа. Алло. Алло. Ануар, че там, не болып, қашатын болдың ба? Е, қашатын болғанда бункер соғатын болдым. Бүкіл жаңалықтарды қарсы, даже жаңалықтарды камералармен жүр, андай немен ше. Ох, жаңбыр жаман жауып отыр, найзағай. Давай, короче, сөйтіп ұстамай. Давай, давай. Сөйтіп ұстамай, сөйлесе алмай кеттім ғой, достар. Қай жаққа соқсам болады маған? Қазір сынбайтындай керек, өйткені қазір лава жағып кетсе де, быт болатын сияқты ғой бізге. Достар, мини мини қылып тастау керек, өйткені қазір серьезно жаңбыр болып, үстімізге найзағай құлап жатса, өлдік қой. Короче, достар, хотя бы. Ох, достар, мына жақтың бәрі быт болып, ема, су, су жүгіріп жатыр. Қазір ішіне губка, анау мынауларын салып аламыз. Қазір серьезно тез тез соғып тастайық мынаның бәрін. Соғып, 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 соғып. Бізге, достар, серьезно тез тез болып тастау керек, әйтпесе қазір жителдің бәрі өледі. Қазір жителдің бәрін ішке кіргізіп, асықпай тез тез соғып болайын, сосын видеоны жалғастырамын, әйтпесе мен үлгермей жатырмын прям. Опа, достар, че то мынаны соққаннан пайда жоқ сияқты, өйткені мынаның ішінің бәрі че то су болып кетті. Мен қаладағы ма, білмеймін, әйтеуір қашу керек маған, серьезно, достар. Е, қазір креатив те бітеді қазір уже кішкенеден кейін, так что жерде жүре берейін, әйтпесе өліп қаламын. Так, американский горкамызға барып келейінші. Бар, сол жақпен қазір білмеймін даже қай жаққа қашатынымды. Е, мына, достар, мынау қирап жатыр ғой. Короче, бәрі не болып кетті? Ох, е, е, айттым, бітті әне, уже креатив те бітіп қалды уже айтқанымдай. Сотка, анау мынау киркаларымды алып алайық. Так, бүйтейік тағы да. Опа, бұл тез. Так, ой, е, мына суда бір жаға басып, адам нервына тиіп. Так, опа, ана тез су кетіп қалса екен. Е, бір енді не қалса екен? Вагонетка қалса екен. Опа, бір вагонетка қалыпты. Так, қалаға қарай тез тез. Ух, достар, мына жақтың бәрі быт болып отыр ғой. Серьезно, қашып кетіп үлгерейік енді. Е, не выживанияға да жүрміз. Короче, креатив те бітіп қалды. Е, су. Қаштық, достар, серьезно, қашу керек пока что. Е, найзағай ұрып жатыр, достар. Қай жаққа қашатынымды білмей жатырмын мен. Айбай, ем, ай, е, үстім бәрі су, су болып кетті, достар. Қай жаққа қашарымды білмеймін. Басында тыңдай салу керек еді, пранк па деп. Е мое, бірақ, достар, бәрі қабаттасып не болып кетті өзі? Бір адам ұқсап видео түсіріп, бір билд батл ойнайын деп едік, бір үйіне шақырып бәрін. Е мое, быт болып кетті ғой. Ох, е, че то түсіп кетті ғой жан жағым бәрі. Че, опа, не істейміз? Я чего, мына жақтың бәрі быт болып отыр. Короче, ысып кетті ғой. Е мое, ой, е, қаштық, достар, серьезно, қашу керек уже. Қашатындай уақыт келді. Қазір мен тез тез қалаға жүгіріп барайын енді. Такси шақырып, тез тез бір жақта тұрып тұрып такси шақырайық. Хотя бы жүгіріп барып такси шақыру керек, достар, бізге, әйтпесе қазір өлеміз. Достар, серьезно, қазір мен қалаға жетіп алайын, сосын видеоны жалғастыратын боламын. Короче, короче, достар, ема, қалайсың, Ернұр? Ана жақта быт болып отыр. Короче, достар, біз қаланың қасында осындай кішігірім ауыл бар еді. Сол ауылда бәрі, документін бәрін тастап кеттім. Бағана қалтамнан ақша, телефон, бәрі түсіп болды ғой. Такси шақырып алдым, главное, и ақшасын төлеп қойып едім. Так, енді бір билд батл ойнайық деп едік онда бір нормально. Достар, мына жақта бәрі нормально екен, все енді. Сондай бүгіндікке тема жаңалық болды. Тема болғанда енді, ой, тема емес енді. Потолок болды. Бірақ быт болды. Бағана найзағай ұрды ғой еще. Айттым ғой, сен өзі пранк, пранк деп. Негізі мен саған шынымен пранк ұстағанмын, бірақ ондай болып кететінін білген жоқпын ғой. Шынымен Е, ладно онда. пранк ұстағанмын. Короче, достар, сендермен бүгін болған мен, Ернұр Майнкрафт, және де мен, Ануар Майнкрафт. Достар, арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңдар. Сау Сау болыңдар, короче.